дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әлемдегі әр 10-шы адам тағамның жақпауына байланысты дертке ұшырайды. Салдарынан жыл сайын 420 мың адам қайтыс болады. Маусымнан тыс кезеңде жеміс жидектерді алуға асықпау керек, себебі жемістің пісуі үшін түрлі қоспалар мен нитраттар қосылады. Сондықтан кез келген азық-түлікті жіті қадағалаудан өткізу маңызды дегеннен соң біз қайта алаңдай бастадық. Шынымен біз осы не жеп жүрміз, тағам қауіпсіздігін қалай арттырамыз деген сауал бізді бейжай қалдырар емес. Оның үстіне дұрыс тамақтану керек дейміз, бірақ соны жалпы бәріміз білеміз бе? Астан келетін аурулар қандай? Бүгін мамандар сөйлейді. Севара Ибрагимова, эндокринолог дәрігер, студиямызға қош келдіңіз. Әсел Төреханова, нутрициолог. Жайна Қамбарова, биотехнолог. Қош келдіңіз. Психолог Маржан Қайрымбаева. Нұргүл Жанатайқызы, салауатты өмір салтын ұстанушы. Қош келдіңіз. Және блогер Ләззат Саламатқызы осында, қош келдіңіздер. Және біздің ортамызда Айнұр Бақытқызы есімді аспаз бар, және биотехнолог Алтынай Қасымханова бар. Қош келдіңіздер. Сонымен бастаймыз. Ортақ сауал, көбісі дұрыс тамақтануды әрғалай түсінеді. Тамақтанған кезде бір шектеулер бар. Негізі дұрыс тамақтану дегеніміз не? Ұзақ уақыт бойы диета ұстау, тамақтардың мөлшерін қысқарту деген. Ол негізі түбінде дұрыс емес, ол сіздің өмір ережеңізге айналу керек, дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтану неден басталады? Енді бұл жерде тамаққа қатысы болмайды. Ең бастысы сіздің жеке жүйеңіздің дұрыс болғаны, содан соң ол мен бірге жүретін, ол сіздің ұйқыңыз дұрыс болғаны. Осыдан дұрыс тамақтану басталады. Енді көп адамдар келген кезде, ең бастап маған келген кезде, олардың қасында аурулармен бірге келеді. Яғни ол көбінесе маған келетін адамдар, олар мінекей Севара ханым сияқты эндокринологтардан келеді, гастроэнтерологтардан келеді. Сол адамдардан келгеннен кейін, мысалға мамандардан, дәрігерлерден келгеннен кейін, мен ол адамдарға дұрыс тамақтану неден басталатын жайлы айтып, әртүрлі денсаулығына байланысты тамақтану протоколдарынан бастайым. Енді ең қарапайымы ол дәрігерлер отыр, осы жерде білетіміз, ол дәрумендердің жетіспеуі. Не себепті? Себебі қазіргі жаңағы айтып өткеніңіздей, тағамдардың құнарлығының азы. Яғни көп қысқа кездерде кейбір жеміс жидектердің, балғын шөптердің жаңағы өзінің құнарлығы жазға қарағанда аз болады. Сол себепті, егер де сіз жақсы үйдегі көбінесе әйел қауымына айтатыным, жаздан бастап қысқа дайындал. Жаңағы әр көкөністерді, шөптерді, солардың барлығын жазда жеп алып, одан кейін ертерек көбірек алып, өзіңіздің тоңазытқышыңызға толтырып қою керек. Енді ең қарапайым ережелер осы, мен адамдармен жұмыс істей бастаған кезде сол тамақтану ережесін дұрыстаймыз, ұйқыны дұрыстаймыз, және де ең қарапайым дене шынықтырумен айналыса бастау керек. Кейбір адамдарға болады, дене шынықтыру болмайды, оны өзінің дәрігерлері айтады, денсаулығына байланысты. Енді қазір, құдайға шүкір, күніне 10 мың жүру керек деп айтады. Сондай 10 мың қадамдарды жүре бастап, ең қарапайым сондайдан бастасаңыз, неге жақсы болады. Дұрыс тамақтану қазір көп ойлайды қымбат деп. Негізі дұрыс тамақтану қымбат емес. Дұрыс тамақтану дегеніміз белгілі бір тамақтың түрін шектеу деген сөз емес. Біздің рационда, яғни біздің тарелкада углевод, көмірсулар 50%, белок 30%, майлар 20% болу керек, және клетчатка болу керек. Ал біздің қазіргі кездегі адамдардың рационында тез сіңірілетін көмірсулар, яғни фастфуд 80% орын алады деп айтсақ болады. Соның салдарынан қазір семіздік, қант диабетінің бірінші типі, қант диабетінің екінші типі өте жиі кездеседі. Қазіргі таңда 21-ші ғасырдың дерті семіздік деп атасақ болады. Семіздіктің нәтижесінде инсулин резистенс және қанда қант диабетінің екінші типіне алып келеді.
қазір біз өзіміз негізі балаларымыздың денсаулығын өзіміз құртып жатырмыз деп айтсақ болады. Себебі біз өзіміз баламызға тез сіңірілетін көмірсуларды көп беріп жатырмыз. Мысалы, балаға пицца бересіз, фастфуд бересіз, солай бала күнде жиі тамақтанатын болады. Тез сіңірілетін көмірсулар қанда 1-2 сағаттан кейін сіңіріліп кетеді, глюкоза қанда деңгейі төмендейді, нәтижесінде бала шаршайды, көңіл күйі төмендейді, ашушаңдық болады. Сосын бала тағы тамақтанғысы келеді. Соның нәтижесінде осындай аурулар пайда болады. Соңғы 2 жылдағы статистикаға сүйенсек, жастардың 84% фастфуд өнімдерін тұтынады. Олардың 20% семіздік ауруына шалдыққан. 2020 жылы әр қазақстандық 30 күнде орта есеппен 7 келі ет жесе, 6,6 келі жеміс жидек жеген. Бұның қаншалықты аз, не көп екен өзіңіз тұжырымдаңыз. Жалпы ғалымдардың айтуынша, дұрыс тамақтанбау темекі шегуден де зиян көрінеді. Әсел, сізге сұрақ қойғым келеді. Бұрын біз диетолог, эндокринолог деген мамандарды білуші едік. Қазір енді соңғы жылдары нутрициолог деген, яғни сіздер келдіңіздер өмірге. Сосын кейбір директор бойынша сіздердің бәсекелестеріңіз айтып жүретті, нутрициологты кезілген адам 3 ай курс, 2 ай курс оқып алып, нутрициологпын деп атып шығады деп. Осылардың ана жігін, мысалы эндокринолог немен айналысады, диетолог ше, сіз немен айналысасыз, осы мәселелерді ара. Енді айырып берейін, диетолог дегеніміз, ол медициналық білімі бар маман, ол дәрігер диетолог. Ал нутрициолог деген ол маман болып келеді, тағамтану туралы маман. Жаңағыдай сіз айтып отырғандай, 2-3 ай білім алып, сертификат алып, жұмыс істейтін адамдар да бар, ол расымен жасырын зат емес. Мен өзім бастаған кезде, мен бірінші қысқа курстардан бастап, кейін уже жоғарғы оқу орнына түсіп, диплом алып, дипломды қолға алғаннан кейін, одан енді ешқашан білім бір жерде тоқтамайды. Себебі бұл денсаулыққа байланысты болған соң, мен қазір одан әрі тағы да жалғастырып оқып жатырмын. Оның үстіне тағы да екінші диплом алу жолындамын. Сол себепті енді қандай айырмашылығы бар дегенде осы. Енді эндокринологтардың жұмысы, маған көп келетін адамдар жаңа айтқан, эндокринологтар жаңа басында шайқап айтып отырмын, я дұрыс деп. Не себепті? Себебі маған көп келетін адамдар жаңа айтқандай инсулин резистентность бойынша келеді, және де қалқанша безінің аурулары бойынша келеді. Ол гипотиреоз негізі неден басталады сіз соны мысалға? Тамақтану, ұйқы, бұның барлығы байланысы бар, иә? Байланысы. Солай, сондай көп адамдар келеді. Осында 2 айырмашылығы бар. Осы жерде мен айтып кетейінші, өкінішке орай, қазір көп адамдар 2-3 айлық курстарды оқып, адамдарды емдейді, нутрициологтар. Бұл әрине дұрыс емес. Себебі адам 7 жылдық медициналық білімі болмаса, ол қалай адамды емдейді? Сондықтан мен адамдарға айтқым келеді, егер баратын болсаңыздар қаралатын дәрігерлеріңіз, қазір дәрігерлер көпшілігі нутрициологияны қосымша оқып жатыр, сондықтан дәрігер нутрициолог мамандарына барыңыз деп айтатын едім. Енді нутрициологтарға сұраныс болмаса, сол 3 айлық курстан өткен нутрициологтарға, олар жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай қаптап көбейіп кетпесе еді ғой. Демек халық арзан нутрициологтарға сұраныс, ұсыныс бар, сондықтан оларды көбейе береді деп ойлаймын. Себебі дәрігер 15 минут... Сіздердің қабылдауларыңыз оларға қарағанда қымбаттау шығар? Жоқ, себебі дәрігер 15 минуттық прием уақытында ол бүкіл денсаулықтың жаңағы аурудың алдын алу шаралары туралы айтуға оның уақыты жетпейді. Сіз уақытылы ұйықтаңыз, дефицитеріңізді толтырыңыз, 10 мың қадам жүріңіз деп барлығын айтып, оны айтатын болсақ, 1 сағат, 2 сағат уақыт кетіп қалады. Сондықтан біз қысқаша ауру туралы айтамыз, ауруды емдейміз ол кезде. Ал аурудың алдын алу үшін біз ондай айтуға уақыт жетпейді, өкінішке орай сондай. Нутрициологтар солай айтады, олар алдын алу. Ал нутрициологтар болса, ол өздерінің қабылдауларында аурудың алдын алу шараларымен толықтай бөліседі, айтып береді ол. Нутрициолог дегеніміз, бұл сонда тағам туралы ғылым ба?
Тағам туралы маман, тағам тану. Тағам танушы. Тағам танушы. Қарапайым жолдармен денсаулық аурудың алдын алушы адамдар деп айтсақ та болады. Енді мысалға зиян нәрсе екенін адамдардың өздері білмей ме мысалға? Фастфуд зиян, кола зиян, тағы немене, секер зиян, нан зиян. Сол ойлаймын да мен. Нутрициолог не керек, егер оның бәрі зиян екенін біліп тұрсаң, жей беретін болса адам. Жоқ, ол негізі ол. Мен соны айтсаңызшы. Жай, нан, қант, оның барлығы түсінікті, ол әр бұрыштан айтылып жатқан заттар, иә. Енді мен жаңа сіздерге айтқандай, маған дәрігерлерден келеді көп адамдар, иә. Сол мысалға әр түрлі ауруда кейбір тамақтарды күнделікті жеп жүрген болмайды. Мысалға былай қарасаңыз, егер де гипотиреоз болса, иә, жаңа қалқанша безінің ауруы болса, ол жерде мөлшерден тыс жаңағы 40 қабаттан жасалған өнімдер жеуге болмайды. Және олардың рационында қарапайым жаңағы йод жетіспеушілігінен болады. Иә? Сол кезде біз айтамыз, йод жетіспегеннен мынандай-мындай тамақтар жеу керек деп толықтырып, соның барлығын түсіндіріп айтамыз. Иә, ауырған кезде мен эндокринологқа бармаймын ба? Эндокринологта не жеу, не жемеу керегін айтпаймын ба? Деймін-дағы жаңағы. Енді сіз енді диетолог бар, эндокринолог бар. Сол нутрициологтың неге керек екен мына өмірге? Енді неге керегі болса, оны мысалға басқа маған келетін адамды қасыма алып келу керек еді сол адамдарды. Себебі жасында көп адамдар келеді. Мысалға қазір дұрыс тамақтанбаудың әсерінен өт жолдарының бітелуі болады, өт қабының ісінуі болады. Біз оны мысалға, оны қысқаша курстарда ешкім үйретпейді. Не себепті біз оның барлығын білуіміз керекпіз? Бұл дұрыс тамақтанбаудың әсері. Себебі адамдар өз уақытында тамақ жемейді, ертеңгісін тұрып ыстық су ішіп, өзінің өт жолдарын оятпайды. Өт жолын оятқан кезде сіздің ас қорытуыңыз ертеңгісінен бастап дұрыс болады. Одан кейін сіздің тамағыңыз дұрыс сіңеді. Содан соң өт жолын не себепті болады жаңағы өттің қабынуы? Таңғы ас ішпейді. Әбетте бір жерден жаңағы кофе ішеді, бір жерден бәлшей салады, иә. Соның барлығы жаңағы өттің аз шығуынан жайлап-жайлап жаңағы өт қабынуы көп адамдарда болады. Қазір ультрадыбыстық зерттеулерді адамдар түсіріп көрсе, көп кездесетіні сол өттің қабынуы немесе өт жолдарының бітелуі. Сіз өзіңіз, Әсел ханым, жалпы нутрициологияға деген қызығушылық қайдан пайда болды? Денсаулығыңызда бір ақау болып па, артық салмағыңыз болды ма? Енді мен өзім ана болғаннан кейін, өзім балдарым бар. Мен жаңа айтып өткенде, қазіргі көп балдардың тамақ жейтіні расында да дұрыс емес. Не жейміз, пицца, кола, оның барлығы түсінікті. Не ұнайды, соның барлығын ала береді. Менің балдарым қазіргі кезде, мысалға, басында оларға қиын болды, рас айтайын. Қиын болды, себебі көп нан жеуге болмайды, былай деп жайлап түсіндіресің. Басында олар түсінбейді, бірақ жасы өсе келе, ол балдар біледі. Маған мысалға шөптер жеу керек, балғын шөптер жеу керек. Тәттілерді жесем, мысалға, тәттілерді аптасына бір рет, мысалға, бір мерекеде, тек сондай уақыттарда екенін біледі. Сол себептерден көп ойлап, қобалжи бастадым, және де дәрумендердің жетіспеуінен. Ең басы дәрумендер зерттей бастадым. Одан кейін ол қалайсың, ешқандай маман болмай тұра, сен дәрумендер туралы айта аласың, иә. Содан осыдан барлығы басталды. Прикорм бастаған кезде осы 6 айда балаға енді кәдімгі біз жейтін тамақтарды ақырын-ақырын бере бастаймыз, иә, көкөністерден бастаймыз, жеміс-жидектерден, жалпы тез дайындалатын ботқалар, пюрешкалар сатылып жатқан түр түрі бар ғой. Солар қаншалықты пайдалы, өйткені құрамында қарап отырсаң, қанты өте көп. Ол өте қатты әсер етеді ғой. Иә, қанты көп, консерванттар көп, иә. Енді ең жаңағы өзіңіздің ақшаңызды үнемдейсіз, сонымен қатар өзіңіздің денсаулығыңызды сақтайсыз. Мына мысалға буда пісіретін арнайы құрылғыны сатып аласыз. Болды, ол өте көп уақыт алмайды. Мысалы брокколи. Брокколиді. Кішкентай балалар оны түкіріп тастайды. Шайнағысы келмейді, жұтқысы келмейді. Осындай жағдайда не істеуге болады? Себебі бұл баланы неден бастаған? Сондай пюрелерден бастаған, кашалардан бастаған, тез суға араластырып жасай салатын. Бұның барлығы осы кішкентай кезден басталады. Осындай құрылғыны сатып алып,
жанага балган жемис жидектерди я блендерди сатып аласың буумен иштейтин осылай буумен пісіресің терс айналдырасың блендермен аласың болды бұдан артық ештеңе керек емес өзіңіздің ақшаңызды үнемдейсіз денсаулық балаңыздың денсаулығына да жақсы екен кепіл бере аласыз иә өзіңіз дұрыс тамақтану ол денсаулық кепілі деп иә yeah. бірақ та соны біле тұра барлығымыз иә ол ақпаратты жан жақтан ести тұра бірақ оны барлығымыз қолдана бермейміз мысалы менің саламда мен мысалы аспазбын да мысалы уақыт жағынан көп кедергі келтіреді мысалы дұрыс тамақтанғанда бұны уақытқа да өте әсер етеді ғой мысалы уақытында таңғы асты таңғы ас күйінде ішу керек түскі асты түскі ас кезінде ішу керек та ол кәдімгідей әсер етеді мысалы біз көп жағдайларда әртүрлі сылтаулар айтамыз мысалы таңертең үлгермедім деп жатамыз таңғы асқа или болмаса сол таңғы ас дайындайтын уақытта ұйықтап алайыншы деген сияқты неше түрлі сылтауларды айтып жатамыз бірақ та жаңағы таңғы аста жаңағы өте пайдалы ол мысалы таңғы асты дайындап уақытта соған дейін бір жарты сағат мысалы жылы суымызды ішіп алып сол уақытта мысалы ағзаға пайдалы бір жеңіл желпі мысалы көкөністерден бір салатты дайындап жіберіп или болмаса неше түрлі біздің ботқаларымыз бар омлет деп жатамыз иә пайдалы соларды уақытында жесек түскі асты да мысалы а біз не істейміз сол жұмысты ананы мынаны сылтауратамыз да таңғы асты ішпейміз жұмысқа барамыз шаймен тәттімен бірдеңе мысалы таңғы асты түсте ішіп жатамыз түсті асты мысалы перекус кезінде жеп жататын уақыттарымыз болады мысалы менде өзімде мысалы өз саламда мысалы кейде жұмысқа түнгі мысалы үште кетіп қаламын кейде таңғы бесте кетіп қаламын мысалы уақыт жағынан менде өте көп проблема да осы дұрыс тамақтану соның салдарынан мысалы жаңағы артық салмақ қосу деген сияқты мысалы менің өз басымда сондай проблема мысалы уақытында ешқашан таңғы асты таңғы ас күйінде түскі асты түскі ас күйінде мүлде ішпейміз мысалы кейде мысалы айтылып жатады түскі аста мысалы жаңағы тойымды болу керек деп оны көп адамдар шатастырып жатады жаңағыдай тойып тұрып мөлшерін көп мөлшерде жеп алу керек деп ол мақсат олда емес ең бастысы сол жерде пайдалы организмге керекті ақуыз көмірсулар әртүрлі дәрумендерге бай тағамдар мысалы сорпалы өнім сорпада қандай біздің мысалы дәрумендер көп көкөністерден салат мысалы одан кейін түскі уақытта мысалы еттен жаңа тағамдар жеген мысалы қандай пайдалы одан кейін мысалы бір нәрсеге келіспеймін алтыдан кейін мүлде тамақ ішпеу керек деп бізде диетологтар көп айтып жатады соған мен көп келісе бермеймін неге өйткені мысалы адамның жағдайының барлығы бірдей емес қой мысалы барлығымыз сол тамақты ғана реттеп үйде отырған жоқпыз әркім әртүрлі іс шарамен мысалы жұмыстан келеді біреуі сегізде келеді біреуі тоғызда келеді да алтыдан кейін тамақ ішпе дейді ол мысалы олай алтыдан кейін тамақ ішпе организмді қинап қою тоже меніңше кері әсерін тигізеді деп ойлаймын ол уақытта мысалы макарон өнімдері қарақұмық күріш сияқты ауыр тағамдарды жеудің қажеті жоқ орнына жаңағындай жеңіл мысалы біздің айран жеміс жидектер иә көкөністерден жеңіл сондай салаттарды жасап сондай тағамдарға ауыстырып мысалы жеу керек оны міндетті түрде жаңағы алтыдан кейін тамақ жемей организмді қинап өз өзіңе бір қатты қинап қою қажеті жоқ деп ойлаймын жоқ сағат 20:00-де 9:00-да соңғы тамақтану асықтыруде келіп жатады жұмыстан ол кезде бір көкөністерден жасалған бір салат ішу керекмамандардан сұрайық себебі біздің организм циркадный ритммен яғни кешкі сағат 6:00-дан кейін біздің ас қорыту баяулайды біз ұйықтауға яғни жатарға дейінгі 2 сағат тамақтанбауымыз керек ол кезде ас қорытылып дене ұйықтағанда демалу керек егер сіз кеш тамақтанатын болсаңыз әрине түн бойы сіздің организм сол жеген тамақты қорытумен айналысады сосын сіз таңертең шаршап әлсіздік сондаймен оянасыз ол жерде тойып прям көп мөлшерде былай жеудің қажеті жоқ қой просто асқазанға жеңіл одан кейін сол күйінде мысалы ұйықтамайсыз ғой жеңіл аз мөлшерде пайдалы сондай тағамдарды жеуге меніңше мен нутрициологтар керек міне осы кезде екен ғой күніне қанша рет тамақтану керек өзі күніне қанша рет күніне емес алтыдан айтайықшы 6:00-дан бастар дегенге жауап беріңізші 6:00-дан ішеміз ба ішпейміз бе алтыдан жаңағы дәрігердің айтқанымен келісемін бірақ дегенмен нутрициологтар не үшін керек әр адамның өзінің денсаулығына байланысты иә жаңағы 3 рет жейміз ба 5 рет жейміз ба мысалға егер өт жолдарыңыздың қабынуы болса онда ол адамдар 5 рет бірақ аз аздан жеу керек егер де инсулин резистентность болса олар 3 рет жейді ешқандай жаңағы кішкене кішкенеден жеу деген болмайды иә міне енді мысалға мен міне дені сау еркекпін иә yeah. операторлардың бәрі де түнде футбол көреді европада сағат 8 болып жатады бізде түнгі 1 болып жатады біз
алтта тамақ ішіп алсақ, бірге дейін футбол көреміз, қанша қарын ашады, не істейміз деген солды. Мен айтарым, осы кезде бар ғой, себебі, мысалы, жарайды, иә, жаңағыдай алтыдан кейін деп, бірақ ол адамдар жаңағы анау именно салауатты өмір салтын ұстанатын сағат 8-ден ұйықтап қаламын деп отыр, 9-да ұйықтаймын, сондай адамдарға арналған деп ойлаймын. Себебі, мысалы, бізде жаңағы 10-да 11-де тамақ жейтін болсақ, біз сразу ұйықтап қалмаймыз ғой, пока 2 сағат жүреміз, сол кезде ол сінеді. 3-те біз бітіреміз. Да, вот сол жей салып біз жатпаймыз ғой, біз наоборот жұмыс істейміз, тағы-тағы сол пока ұйықтағанша 2 сағат өтеді де, біз сол асымызды қортып барып ұйықтаймыз, сондықтан. Демек, онда төртте ұйықтайтын болсақ, ер адамдар футбол болған күні, иә, таңғы төртте ұйықтайтын болсақ, онда біз бірінші тайм біткеннен кейін бір жарымдарда ішіп алуымыз керек. Мен бұл жерде тәуліктік норма туралы айтар едім. Мелатонин гормон бөлінеді. Мелатонин гормон. Ол қараңғыда және түнгі сағат 10-нан бастап бөлінеді. Мысалы, даладағы шамдың барлығы түседі ғой бөлмеге. Сол кезде организм жеткілікті түрде мелатонин алмайды. Ал мелатонин бүкіл организмдегі гормондарды реттейді. Қазір не үшін балалардың иммунитеті төмен? Себебі олар кешкі сағат 1-де, 12-де ұйықтайды. Соның нәтижесінде түнімен ұялы телефон көреді. Таңғы 10-да тұрады бізде. Кеш ұйықтайды, таңертең кеш тұрады. Сондықтан көп балалар қазір ауру содан көп. Мысалы, алып қарайтын болсақ, түнгі сағат 12-де бала ұйықтады, баланың иммунитеті төмендеді. Ал біздің иммунитет төмен деген кезде аутоиммунды аурулар өлшейді. Ал қант диабетінің бірінші типі аутоиммунды ауруларға жатады. Ауруханаға күнде қант диабетінің бірінші типімен балалар өте көп түседі. Сондықтан, егер балаңыздың сау әдем болуын қаласаңыз, міндетті түрде түнгі сағат 10-да ұйықтату керек. Онда ұйықтап қалу керек. Енді 6-дан жаңа тамақ ішу дегенді біздің қазаққа өте қолайлы тақырып негізі, соны білгісі келеді. Алттан кейін ішу керек па, ішпеу керек па дегенді кішкене кеңірек талқылау керек сияқты. Менің ойымша, біздің көбірек халқымыз Қазақстанның ауылдарда тұрады. Олар енді алдыға дейін жеп алып, ойбай, ұйықтаймыз деген тема жоқ оларда. Олар етті асалат жақсылап тұрып, алтта салат қазанға, 8-9-дарда соны жейді. Қазақ өзі сондай халық қой, ол жатар орынға, қонаға ұйықтайтын кезде ең тәтті, ең сүбелі тағамдарын сол уақытта жейді ғой. Ет асып жейді кешке. Алтта дегенімізге оларға деп қалады. Ол қаланың адамы мен ауылдың адамының өмірі басқаша ғой. Ауылдың өзімізде ауылда өскенбіз, біздер бұрын жұмыс көп болатын. Қалада қазір не бар? Үйге келеміз, біз отырамыз. Ана жақта ола кісілер постоянно жұмыста жүреді ғой. Мал сауат, кіреді, шығады. Ауыл зарядка ғой, былай қазақша айтқан кезде. Ол келеді, таза ауада жүреді. Ауылда болады да алттан кейін жеуге. Конечно, болады. Ол таңертеңнен кешке шейін далада жүреді ғой. Олардың тағамдары, малдар даладағы етті жегенде дәмі басқа, қаладағы еттің дәмі ерекше бөлек. Ана қымыз, иә, таза бидің сауған. Қымыз, например, түйе шуаттан сауған. Қаймақ, бәрі таза. Табиғи. Сүттің өзін айтамын да, мысалы, сүтті шай ішкен кезде прям 6%. Үйдің сүтімен анау 6% сүттің дәмі кәдімгі. Мен іше алмаймын 6%. Ол вообще былай қарап отырсаңыздар, енді магазинге кірген кезде 6%. 3 шай тұрады срогы. Сіздер ойланыңызшы, қандай тұрғанымен химия. Міне биотехнология. Енді қараңызшы, морозный алып беріп отады да, морозный. Жақсы мороженыйдың бағасы жоғары. А если, например, мороженый алып береді, мен ана кезде просто пример үшін терезенің алдында коридорда мороженый тұрды. Былай өткенде де, былай өткенде де қарады. 6 күн тұрды, сол мороженый ерген жоқ. Содан бастап уже вопрос болу керек қой. Бұл неге ерімейді? Ол еріп кету керек қой. Вот это есть химия деп соны айтамыз. Жайна Хамбарова, биотехнолог. Анау тамақтың құрамы жөнінде. Мен бұл жерде айтатын едім. 6 күн тұрып балмұздақтар ерімейтін, 3 ай тұратын жаңағы 6%-дық сүттер. Осыларды біз ішіп жеп жатырмыз. Қазіргі уақытта шынымен табиғи өнім аз, және барлығы көбінесе синтетикалық немесе жартылай синтетикалық болып табылады. Сол үшін де, мысалы, біздің мамандық қажет қазіргі уақытта биологиялық агенттер арқылы жаңағы технологияда қолданып, содан кейін адамзатқа қажет тағам өнімдерін алу. Мысалы үшін жаңағы сүт өнімдерін қолданғанда да, жалпы мен ойымша жаңағы алтай бұзылмайтын сүт дегеніміз, ол тіпті
пустая пища. Бос тағам түрі деп айтар едім. Ал мысал үшін кәдімгі біздің күнделікті қолданатын дүкен сөрелерінде тұратын 5 күн, 10 күн, 7 күн қолданатын сүттерді дұрыс деп санар едім. Себебі сүт қышқылы бактериялардың өзінің өміршендігі солай 5 күн, 7 күн ішінде ары қарай ол уже жаңағы ашытуды тудырады. Ары қарай ол қышқыл сүт өніміне айналу керек қой, биологиялық цикл бойынша. Соны айтар едім, бұл жерде жаңағы көп сақталатын сүт өнімдеріне консерванттар қосылады, сонымен қатар ол герметикалық ыдыста болады, оның тетрапакеттегі жаңағы қораптануы, ішкі қабаты барлығы басқаша. Сондықтан да оған ешқандай сырттан микроорганизмдер түспейді, сондықтан да ол ешқандай бұзылуға ұшырамайды. Және де ол организмге кіргенде де менің ойымша ол жаңағы біздің ішіміздегі бифидобактериялармен жаңағы пробиотиктермен ол жеткілікті түрде сіңірілмейді біздің ішегімізге. Сол және де жаңағы егер де сүт өнімін қатты жақсы көрсеңіз, менің ойымша сүт өнімдерін жаңағы аз сақталатын өнімдерді қаймақ және де қышқыл сүт өнімдерін қолданған дұрысырақ. Себебі біздің ішек жүйеміз, ішек қарын жүйеміз, асқорту жүйеміз қышқыл ортаны сақтап тұруды жақсы көреді және де сондай ортада ешқандай патогенді микрофлора дамымайды. Сондықтан да мен айтар едім, қышқыл сүт өнімдерінің pH-і әрқашанда 4.5-5, ал ол біздің жаңағы ішегіміз үшін өте қолайлы pH орта, жаңағы ондай ешқандай ластаушы микроорганизмдер өміршендігін жалғастыра алмайды. Сондықтан да мен айтар едім, қышқыл сүт өнімдерін қолданған. Ал көкөністер мен жеміс жидектер ше ұзақ уақыт бойы сақталатын, әсіресе осы алмалар иә ұзақ уақытқа дейін не құрттамайды, не бұзылмайды? Қазіргі уақытта мысалы үшін бізге Қазақстанға келетін алмалар жаңағы жидек түрлері иә сонымен қатар бананды көреміз дүкен сөрелерінде жасыл болып тұрады да оны негізінде бір күн айналып келсең сары қарайды. Иә, сары болады. Екінші күн келсең, қоңыр болады. Себебі оның газификация деген процесс арқылы жаңағы этиленмен немесе азот газымен толықтырады. Содан кейін ол бірнеше уақыт өткеннен кейін сол газдың әсерінен ол пісе бастайды. Бірақ оның тек сыртқы күйі ғана, ал ішінден ол жаңағы шіри бастауы мүмкін. Сондықтан да көптеген токсикалық заттар бөлінеді. Және де жаңағы сырты бүтін, ал ішіне жегенде ол біздің организмімізге көптеген микотоксиндер бөлуі мүмкін. Яғни жасыл банан, сары банан, қоңыр банан, мысалға сондай да, ол табиғи емес, яғни химиялық жолмен негізі банан табиғи, бірақ оны піспеген, бірақ та біз Гондурастан келетін банандарды соны химиялық қоспалармен пісіріп жатырмыз. Газ арқылы. Газ арқылы пісіріп жатырмыз. Яғни ол сіңет. Сіңет ол тек қана сыртқы күйін ғана өзгерседі, ал іші ол шіріп кетуі мүмкін. Себебі ол ішіне ешқалай әсер етпейді. Жоқ, бізде де бар ғой, мысалға Маңғыстау, Атырау деген сияқты шөлейтті аймақтар бар. Жеміс жидек ештеңе өспейді. Шымқаладан, Тараздан көкөністер дейді, піспеген, жолда 4-5 күн, 5-6 күн жүресің, барғанша пісесің деп салып жібереді. Қарбыздарды, қауындарды. Иә, ол егер қараңғыда күн түспеген жерде сақтасақ, онда ол пісуі мүмкін. Ол табиғи жолмен, иә? Табиғи жолмен. Онда оның зияны жоқ, бірақ та көбінесе солай өңдеген кезде ол жаңағы бос тағам түрі болып саналады. Енді мен жаңа сіз айтып отырған кезде сол биотехнология туралы бір сұрақ туды. Балаларға арналған жаңа эндокринологты, нутрициологты әдемілеп айтты ғой, балаларға арналған тағамдарға біздің елімізде жеткілікті түрде тексерістер жүргізіле ме? Келетін патенттер, берілетін жаңағы сертификаттар неше түрлі. Біздің өз елімізде балаларға арналған қоспалар менің ойымша өте аз шығады, шықпайтын сияқты. Ал сырттан келетін қоспаларға біз қаншалықты шектеу қоя аламыз, оларға химиялық құрамын деген сияқты. Мысалы үшін қазір әр адам өзінің баласының тамақтануына назар аудару керек деп ойлаймын, жауапкершілік алу керек. Мысалы үшін бізде көбінесе кеңес арқылы сіз балаңызға қандай тағамды қосып алдыңыз, мен де соны алайын деген сияқты. Бірақ та бұл кезде де жаңағы нутрициолог, эндокринолог сияқты мамандардан кеңес алып жаңағы балаға сол өзіне қажетті, организміне қажетті жаңағы тағамды қоспан тағайындау керек. Мысалы үшін кейбір балалар жетілмеген недоношенный болып туады, иә оларға мысалы оның биологиялық ерекшеліктері басқаша, оларға басқандай тамақ, немесе салмағын жинай алмайтын балалар бар, оларға басқаша ЖКТ проблемалары бар, мысалы үшін асқорту проблемалары бар балаларға жаңағы құрамы бифидобактериялармен байытылған тағамды қоспа тағайындаған дұрыс.
Және де менің ойымша, көбінесе Қазақстанда, менің ойымша емес, жалпы Қазақстанда тағамды қоспалар жоқ. Дайындалмайды. Дайындалмайды, шығарылмайды. Және де ол жүйелі жаңағы, соответственно, ол оның бағасын қымбаттайды нарықтағы, және де қол жетімсіз етеді, импорттық өнім ғой. Бірақ та менің ойымша жаңағы шетелде жасалған нан, эстаджен, жаңағы тағы да басқа тағамдық қоспалардың сапасы жоғары. Жоғары. Себебі олар жаңағы GMP стандарттаудан өтеді. Оларға күтіктенбеуге болады. Олардан күтіктенбеуге болады. Егер олар болмаса, ол қоспалар болмаса, біз егер мүлде қоспа бергіміз келмесе, біз табиғи сүттен қай жануардың, мәселен, түйенің ба, жылқының ба, сыйыр, қой, сіз қайсын мәселе балыңызды бергіміз? Негізінде зерттеулер бойынша ешкі сүтінің құрамы адам сүтіне жақын деп айтады. Сондықтан да қазір көбінесе тағамды қоспалары жаңағы ешкі сүтінің негізінде дайындалады. Сүт қышқылды бактериялар деп, бұлар өте пайдалы деп, қазіргі кезде үй жағдайында өздеріңіз жасауларыңызға болады. Себебі закваска деген сатылынады. Үй жағдайында? Иә. Сүтке заквасканы қосып, айран жасауға болады. Бұл өзіңіз, мысалы, 1-2 күн қана пайдалануға ыңғайлы болып табылады. Мысалы, магазиннен сатып алынған заттар көбінесе 7 тәулік, 10 тәулік болады ғой. А сіз өзіңіз үйден жасағанда оны 1-2 күнде, мысалы, қай күні ішесіз, соның алдында жасап аласыз. Сонымен қатар жаңа айтып өттіңіздер, балаларға арналған тамақтар деп. Оның ең бастысы баланың, мысалы, қандай аллергиясы бар, соны қарау керек. Мысалы, көп балаларда қанттың жоғары мөлшері болуы мүмкін. Сонда егер де, мысалы, түрлі қоспалар болсын, солар состав құрамын қараған кезде қант көп мөлшерде болса, ондайларды бермеу керек. Немесе түрлі аллергия шалдығатын түрлі қоспалар болса, оны бермеу керек. Яғни баланың жеке өзінің денсаулығына байланысты таңдау керек деп ойлаймын. Сонымен қатар жаңа сіздер айтыңыздар, алма, сосын басқа да жеміс жидектер болсын, банан болсын, олардың барлығының неге ұзақ сақталады дедіңіздер. Оларды қазіргі кезде көптеген парафин сияқты майлармен сыртын қаптайды, және де бұл олардың ұзақ сақталуына жақсы әсерін тигізеді. Бұл ол сатушыларға жақсы, бірақ тұтынушыларға кері әсерін тигізіп жатыр. Сондықтан бір берер кеңесім, сіздер жеміс жидектердің, мысалы алма болсын, келін басқа жерден экспортталған жеміс жидектердің қабығын алып, сосын барып тұтынғанды кеңес беремін. Мәселен, Польшаның алмасын қабығына арсып жеу керек. Осы жерде қосып кетейінші. Жаңа айтып жатыр, кешкі сағат 6-дан кейін тамақтануға болмайды дегенге. Мысалы, кешкі сағат 6-дан кейін, 6-да тамақтандыңыз, баланың кешкі сағат 8-де қарны ашады. Егер сіз бұл жағдайда балаға торт немесе печенье берсеңіз, қанда глюкоза деңгейі жоғарылайды. Ал бізде түнгі сағат 11-де соматотропин өсу гормоны бөлінеді. Қанда глюкоза деңгейі жоғарылап, өсу гормонының бөлінуін тежейді. Ал бұл баланың бойының өсуіне кері әсерін тигізеді. Сондықтан кешкі сағат 8-де, мысалы, бала қарны ашса, күрделі көмірсулар беруге болады. Қандай? Күріш, гречка, олар күрделі көмірсулар болып табылады. Басқа, мысалы, күріште жоқ, енді дайындау қиын, гречка қолдан мә деп бере салатын бірдеңе айтыңызшы, басқа? Қара нан беруге болады. Қара нан? Иә, күрделі көмірсулар. Түсіктің бәрін түсік қолаған, шашып. Күрделі көмірсулар, мысалы, клетчатка, көкөністер беруге болады. Көкөністер, иә. Алма, алма болмай ма, банан? Алманың құрамында ол, егер жасыл алма болса, болады, бірақ оның құрамында да фруктоза қанты өте көп. Ал жасыл, жаңа банан туралы да айтып жатыр, бананның сарысына қарағанда жасыл банан пайдалырақ. Себебі сары бананның құрамында глюкоза қанты көп оның құрамында. Ал жасыл бананның құрамында қанты аз. Сондықтан жасыл банан пайдалырақ. Ал жаңағы печенье сияқты нәрселер, соған жақындатылған бір ұсыныстарыңыз бар ма мысалға? Ондайға болмайды. Ондай мүлде болмай ма? Печенье берге болмайды, конфет берге болмайды. Олар тез сіңілетін көмір. Содан жасалған ПП печеньелер бар ғой. Күрішінен жасалатын. А, ондай печенье. Оларды мысалы өзің дайындап, оларды балаларға беруге болады. Ет берге ол, ет, кештен қалған етті берге ол ма? Бала сіңіре алмай қалады ғой оны. Жеңіл белоктар ғана беруге болады. Дұрыс тамақтана бастасаңыз, иә, ол сізді ешқандай да тәттіге, жаңағы бәліштерге ештеңеге тартпайды сізді. Ең бастапқы дұрыс тамақтана бастаған кезде, міне 2-7-3-7-тен кейін сіздің ондай жаңағы тәттіге деген тәбетіңіз тыйылып қалады. Ал енді Әсел ханым, сіз қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Жалпы күнде тәтті жеп жүрген адамға тәттіні мүлдем рационнан алып тастау өте қиын.
Қиын емес. 4-3 күн бір ломкасы болады, бас ауырады. Сол кезеңдерді қалай бастан? Маған бастапқа келетін адамдардың көбісі, олар мен жұмыс бастамас бұрын, ол адамға айтам, сіз маған күнде бәрібір қай уақыт түнгі 12 түнгі 2 болсын, не тамақ жеватыз, соны суретке түсіріп жібересіз деймін. Осы бір аптаның аралығында сол адамның қандай тамақ жейтінін қараймын. Көрем, әрине ол адам жаңағы кофе мен круассан ішеді, жаңағы таңғы асын ішпейді, одан кейін жаңағы бір жаңағы батончиктер жейді, одан кейін бір шоколад жейді. Ортасындағы тамақ ол сосын кешке келеді де жаңағы кешкі асын ішеді. Ол ондай адам мысалға менде 3 аптадан кейін таттылерді жеуді тоқтатады. Себебі ол өз уақытымен таңғы асын ішеді. Мына өзінің тәрелкесінде не болу керек екен білет, мына бір бөлігі жаңағы балғын шөптер екен білет, мына жерінде жаңағы ақуыздар, мына жерінде көмірсулар, майлар бар екен білет. Ертеңгісін мен айтам, біздің қазақ тағамдарымыз өте бай, өте пайдалы. Мен айтам, бір қазыны пісіріп қоясыз, сол қазыны ертеңгісін екі былай турап-турап жейсіз, нанмен ертеңгісін жейсіз. Ол адам сосын әбетін ішеді, одан түскі асынан кейін кешкі асын ішеді. Болды, одан кейін ешқандай да тәтті оларға келді. Әсел, мен ойымша нутрициологқа да, диетологқа да, эндокринологқа да жалпы дәрігерге адам жетіскеннен бармайды ғой. Бір жері мазылағасын, денсаулығы әбден шегіне жеткен кезде барады. Сондықтан да сізді құтқарушы періштем деп барып тұрғаннан кейін сіздің айтқаныңызды амал жоқ орындайды. Негізі біз қазір Нұргүл Жанатайқызын дәл осы мәселе үшін шақырғанбыз. Бұл кісі жаңа эфирден тыс сөйлескен кезде біраз хикаясын айтты. Сізде біраз уақыт бұрын эндокринологқа, диетологқа баруға мәжбүр болдыңыз. Жарайды, сізді басынан бастап. Енді мен осындай қабілетке келгенде оңай болған жоқ, дұрыс айтасыз. Неше жыл бұрын болды бұл? Енді 10 жыл болды отырғаныма мен дұрыс тағамда. Бір жағынан қараған кезде енді көбінесе весім үлкен болды. Мен 54-ші размер кидім. Қазір енді, например, 44-46 кидім. Салмағыңыз? Оның бәрі сразу болмайды, өте қиын. Бірінші очередь адамда давление. Мынау өзімнің бұрынғы кезім, бұрын фотоға түсуге жаратпайтынмын. Неге десең, толық болған кезде адам фотоны жақсы көрмейді. Ана бірінші фото сіз бе сонда? Енді былай қарап отырсаңыз, былай қарап отырған кезде мен өте тортты жақсы көретінмін. Жаңа айтып отыр ғой, көбінесе толық адам, оның не организмі витаминдердің жетіспегені. Хром мен магний жетіспегені болады. Магнийдің жетіспегені деп айтамыз. Сол кезде мен өзім өмірі бад ішпеген адаммын ғой. Біз қазақтар айтатынбыз, қош біздерге керек емес деп. Қазір, например, менде өзі оқымасам да өзім диетолог болып отырмын. Нутрициолог болып отырсыз қазір сіз. Неге десең, уже магазинге барғанда, не алдымда тұрған, бұрын, например, қағазына қарап тамақ выбирать ететін. Келдім, әдемі болып тұр ма, мен оны жеуім керек деп. Колбаса, например-ді қарап отырсаң, қазір мен оның қастарынан бәрінен өтіп кетем. Неге? Маған керек емес, зиян. Енді толық кезде қандай аурулар болды? Давление, как обычно біздерде. Сахар. Енді былай қарап отырған кезде оның бәрі. Сонда былай қарап отырсаң, қазір 80% тамақтан аурудың бәрі. Мәссаған. 20%. Сізде сол жаңағы қант диабеті болды, қан қысымы да. Қант болған жоқ, скрытный болды сервоны. Рас енді больницада отыратын, больницаға уже барған кезде врачтар айтатын, тағы келдіңіз ба дейтін. Былай жасыратындым да жоқ. Сол кезде мен ұялатын. Таңертең тұрасың, бетің сынып тұрады. Ол не? Вот сіздер вопрос беріп жатсыздар. Кешкі тамақтың жегенде таңертеңде беттеріңіз сынып тұрады. Неге сынып тұрады? Ол түнде біз ұйықтауымыз керек қой. Ұйықтамайды, организм жұмыс істеп жатады. Жаңағы мына кісілермен 100% мен келісемін. Неге десең, таңертең тұрғанда бетіміз ісіп тұрады, потом түске таман кете бастайды. Көбінесе біз таңертең тамақтанбаймыз. Көп айтады, қарным тойып тұр. Неге? Кешкі тамақ қарында әлі бар. Таңертең түске шейін тамақ ішпейді, түстен кейін сонан кейін екі есе жейді. А если сіздер 6-дан кейін деп айтып отырсың. Мен негізі 9-да ұйықтайтын адам, 9-10-да жатам, таңертең 5-те тұрам. Уже организм соған уже қабыл, уже үйренді. Неше жыл болды сөйтіп жүргеніңізге? Мен енді уже 10 жылда,
постепенно келеді, он сразу іштеңе болмайды. Постепенно, бас кезінде, например, қиын болды, қарным ашып, оянып кететін кездерде болды, прям жылыды. Сол кезде холодильникті ашамда, просто мен өзім айтатын, саған керек па? Или мен давлениемен отырғаным жақсы ма, или мен жақсы өмір сүргенім жақсы ма? Сол кезде холодильник тасқан кезде, көбінесе, например, огурцы, жай ғана бір кусоқтал, алдау керек, на жылуды. Сіз енді қарныңыз ашқан кезде, мысалға, асқазаныңызды ауырту алуыңыз мүмкін еді ғой. Ішіне жара болып кетуі. Мен бес мезгіл тамақ жедім, тықыл-тықыл тамақ жедім. Қарныңыз ашып кетіп тұрсыз ғой, халдинг ташып тұрсыз. Енді ол бас кезінде ғой. Қазір мен, например, қарным ашпайды. Отырған кезде таңертең мен өзіме, например, смузи жасап ішіп. Басынан бастап айтайық, таңертең мысалға таңертең мен, например, бесте оянам, как обычно, бетімізді жуамыз, нетеміз. Содан кейін бесте. Өзімді таңертең тұрғанда кішкене зарядка жасаймын. Ол YouTube-та толып тұр. Таңертеңгі зарядкадан өттік. Содан кейін мен обязательно бір стақан жыл су ішемін. Жақсы. Жыл болғанда ештеңе қоспайсыз. Можете лимон қосуға болады, өзіңіз енді білесіз. Бірінші очередь тұрған кезде жылы су ішемін. Енді где-то 60% жылы болады. Жақсы. Потому что соны ішемін де, спортивный киімді шығамын да, ходьбаға кетемін. Менің қасымда ботанический не бар, парк бар. Ботаникалық бақ. Соны уже мен білем, мен бір ботанический дайланса 5,5 мың шаг. Екі айналасыз? Екі айналса айналам. 11 мың. Иә, сағат 7-ке таман үйге келемін, үйге келемін да, жуынам да. Өзімнің, например, немді жасағанда, утренний завтрагымды істеп қоям, иногда бывает, екі жұмыртқа жейм, бір огурцы жейм, как обычно. Авокадо обязательно жеу керек, неге десең, керек майлар бар, авокадо жейм. И кішкене көк жемістер жейм. Жеймді, үйден шығып кетемін. Или же, например, жұмыртқаны менде қазір бәрі бар ғой, сковородка бар, который майсыз жасайтын. Антипригорамент. Да, ол корейский сковородка. Ішіне майды дымда құймайсыз, просто сала-саласта бетін жапсаңыз, өзінің буына піседі. Или же, например, таңертең тұрған кезде 500 грамм суға бір огурцы, тағы, например, көктер, шөптер, укроп, петрушка, потом имбир, қосам, лимон сығам, сонда айтты ішем. Е, түсті, түсті не істейсіз? А түсті обязательно салат жасайым. Салат жейм, обязательно. Потом 150 грамм ет жейм. Тауықтың еті ма, сиырдың еті ма, қойдың еті ма, жылқының еті ма, не бар? Қанша уақыт кетеді осын барлығын дайындауға? Енді... Менікі тез. Например, мен тауықтың етін грудинкасын сатып алған кезде қолмен тез-тез кесемді, бір жуа салам ішіне, и бір жұмыртқа саламды, қолмен бейтіп, сковородкаға саласыз. 150 деп есептеп отырасыз ба? 149. Уже приблизительно көзіңді уже үйренеді ғой. 150-200 болса да уже біліп отырасыз. Сіз гарнирге не кетті? Гарнирді мен көбінесе көп жемеймін, гарнирға көбінесе цветная капуста. Цветная капустаны жаңа айтып атырмыз ғой, ол өте цветная капуста, потом ес брокколиді қайнатып алып, кішкене тұз салып, кішкене уксус құйып жүріп қайнатқан кезде, оның дәмі сондай бір ерекше болды. Сонан кейін алғаның кейін блендерге пюре жасап шуге болды. Картошка ма, пюре ничем не отличается. Түстен кейін, түскастан кейін қай уақытта? Түстен кейін, сонан кейін жүргенін кейін. Суымды ішем, обязательно су ішу керек. 1,5-2 литр таза су күнде ішу керек міндет біз. Содан кейін, түстен кейін жүрген кезде салаттар жей салам. Кешке жақын. Нешеде, нешеде? Енді төрттің кездерде обязательно мен или бір жұмыртқа жейм, сарысын алып тастайым, ағын ғана белок деп айтып атырмыз ғой, баған керек. Түстен кейін, кешке сағат 6-ларда мен... Кешкасым. Кешкасым. Кешкасы Әбізетіні, бір күн тауықтың еті, бір күн индейканың етін жейм. Күрге тауық. Да, но мен кешке қара ет жемейм. Неге жемейм? Ол ауыр. Мен оны қара етті, мен түсті жейм. Неше грамм тағыда? Өзім, енді мен өзі жылудығым, енді біздікі мақсат қой, бізде бұрыншы енді мен жылудығым мынандай болса, қазір менікі өзім мынандай. Адамның жылудығы өзінің қолына қарау керек қой. Бірінші очередь мақсат дастарқаннан тұрып кетуге,
Біздер, например, көзіміз тоймайды да, а бір 15 минуттен кейін сен уже тойып тұрғаның сезінесің. А бұрын біз қарнымызға дастарқанда тұрған кезде, тойым тұрған кезде ойлайсың, білейін көп жеп қойғанмын. Кешкі ас ішіп болдыңыз? Кешкі ас. Серуен бар ма? Обязательно. Серуен? Далаға шығып, кішкене жүрем. Үш мың жүрмеймін, өзі кішкентай, потому что ұйықтай алмай қаласың, енді таңертеңгі жібересің ғой. Бір круг жасайсың, үйге келесің, душыңды аласың, сонан кейін сағат 9-да, 8-де телефонның бәрін отключать етіп, сағат 9-да мен төсекте жатамын. Жасаймын, өзімнің бизнесім бар. И 9-да ұйықтаймын. Таңертең өзім автоматически. Өзіңіздің бизнесіңіз бар. Біреу 10-да сізді кездесуге шақырады, не істейсіз? Біледі уже бәрі. Потому что если бір срочно смейтім жазат, таңертең тұрғанда, 5-те тұрғанда отвечать етем. Нұргүл ханым, кешіріңіз, жасыңызды айтып жібересіз. Тойға барған кезде барамын, обязательно қазақ болғаннан кейін тойсыз күніміз өтпейді. Жасыңыз нешеде? Мен 60-тамын, июньнің 27-сінде ровно 60-қа келемін. Бірінші очередь тойға барған кезде, конечно, жиыс. Бірінші мақсат бізге алдымызда не тұрғанын көру ғой. Тойға келген кезде просто көзіммен жай ғана қараймын. Мен ешкімге де айтпаймын, мен диетада отырмын, мен, потому что біздің каждый адам оны түсінбейді, саған не керек дейді. А мен өзім үшін керек, мен бір үшін өмір сүрмеймін. Мен келген кезде дастарқан қарай, не керек, қандай жемістер жеуге болады, ет обязательно жеймін. Ет жеген кезде нанын жемеймін, потому что ол маған жылқының қазысын жемейсіз ба? Сонан кейін жылқыны жеймін, жылқының еті өте пайдалы. Көрдіңіз ба? Жылқы, оның бәрін жеу керек, ет керек бізге. Неге десең, ол тұрғанымен таза белок. Жемей қалу көбінесе диет мен арықтайын деп атырмын, вообще тамақ жемей қалады. Ол наоборот сенің әлің кетеді ғой. Әлің кетеді, қанса соның кейін, қазақтар айтады, сырвайшысы, екі есе жейсің соның кейін. Поэтому тықыл-тықыл тамақ жеп, өзіңді соған әкелу керек. Оңай емес, бірақ первый задача адамға мен айтам, өзіңді жақсы көру, үйрену керек. Қолдан өсірілген жеміс жидек пен көкөністер мынау жылқы мінезді қазаққа қалай әсер етеді? Ет жеп, ұлттық сусын ішіп жүргендер мен көкөніс жеміс жидек жеп өскендердің денсаулығында өзгеріс бола ма? Үйдегі балаларымыз қалай тамақтануы тиіс? Бағдарламамыздың екінші сағатына талқылаймыз. Алыстамаңыздар. Қадірлі көрермен, біз жарнамадан оралдық, жаңағыдан ток-шоуын әрі қарай жалғастырамыз. Протеин батондары бар ғой, толып тұрады ғой, қаптап аптекаларда сатады. Жалпы кез келген кондитерлік өнімге болсын, спорттық тағамдар. Мен оның құрамын нақты білмедім, бірақ та кондитерлік өнімдердің көпшілігі консервант, ароматизатор, красителдер, бояғыштар негізінде жасалады ғой. Бұл жерде әр адам өз өмірінде жауапкершілік алу керек, және де мысалы үшін құрамын қарау керек, иә. Құрамын қараған кезде бізде барлық тағамдық қоспалар өзінің кем үреті бойынша жазылады. Е деген таңбамен таңбаланады, және кем үретімен жазылады. Яғни ең басында тұрған өнім, тағамдық қоспа, ол ең көп мөлшерде деген сөз. Соған қарап, адам өзіне қарау керек сияқты. Енді қатты жегін кеп барса, негізінде ұстану керек. Бірақ та қатты жегін кеп барса, құрамын қарап, сол арқылы, мысал үшін, тағамдық қоспаны қарау керек. Жарайды, бәрі, мысалы, қазір енді правильный питаниеде айтып жатыр ғой. Правильный дұрыс тамақтанған жақсы, бірақ енді жаңағыдай оған өз-өзіне ұстай алмайтын, мысалы, кейбір мысалы аналар болады да, который мысалы күндіз-түні баласын емізеді, ол мысалы жаңа правильный питаниеде отырып баласы аш қалмайды ғой. Оған үнемі сүт келу керек деген сияқты мысалы да. Ол адамдарға мысалы мен өзім басымда, өзімде тоже анамын ғой. Бір емес төрт баланың мысалы түнде қарның ашады, түнде мысалы емізу керек, тұрамыз мысалы тамақ жейміз. Оның барлығы мысалы кез келген адам менің ойымша өзіне қалаған тамақты ішуге болады деп ойлаймын. Тем более әсіресе біздің қазақтарға етін міндетті түрде жеу керек, шайын міндетті түрде ішу керек, ол болмаса болмайды ғой. Сосын бірақ ең қазіргі мысалы қоғамда мысалы бады дегенде жақсы дамып жатыр ғой, мысалы очищение организма деген сияқты. Вот сондайларды хотя жылына бір рет жаңағы қолданып тұратын болса, одан ешқандай зиян болмайды. Керісінше жаңағы жинап алған бүткіл жаңағы шлактардың токсиндарынан арылып, сол кезде мысалы ағзасын тазалалады, и зато керек мысалы өзіне керек нәрсесін жеп, өзі қалаған жаңағы тамақтарын іше беруге болады деп ойлаймын. Себебі қазақтарды енді олай сразу бірден правильный питанияға отырғыза алмаса да, вот ағзасын бір рет тазалап алып, главный психологиясы дұрыс, өзінің қабылдауы дұрыс, и жаңағы
керекті именно жетпей жатқан витаминдерді жаңағыдай БАДылармен қосып отса болады деп ойлаймын. Мажан, не ма? Мажан, сіз айтыңызшы ана, басқа халықтардың психологиясы ұлттардың бөлек та, қазақтардың психологиясы бөлек пе сонда? Иә, сондай. Сондай ма? Біздің негізі жоқ, психология бәр жерде бірдей. Біз өзіміздің менталитетімізге сенеміз, иә. Осы жерде айта кететін, алты деген тема жоқ, алтыға дейін деген. Бізде май жемейді, ет жемейді деген жоқ. Бізде мамаларымыздың өзі кәне. Бұл жерде психологиялық тұрғыдан иә, айта кетейін деп едім. Негізі өзімде ана болғаннан кейін бұл ана сүті проблемасын көп өзім үшін оқыдым. Сонымен қатар сүт бөліну процесі негізі тамақ жеу процесіне көп байланысты емес, көбінесе сұйықтық ішудің процесіне көбінесе байланысты, және стресстің болмау процесі. Окситоцин гормоны бөлінген кезде сүт жеткілікті көлемде бөлінеді. Ал окситоцин гормоны жеткіліксіз болса, әрине 80% окситоцин желудочно-кишечный тракт арқылы бөлінеді деп айтылады негізі. Сондықтан біз бұл жерде ойлаймыз, маған тамақ жеу керек деп, барып түнде барып тамақ іздей бастаймыз. Аналар, бұл жерде негізі көп проблема ол стресс, напряжение, расслабление жоқ кезде окситоцин бөлінбейді, окситоцин жоқ, сүтте бөлінбейді, сонда біз барып тамақ жей бастаймыз. Мысалы, жаңағы тәттілерге торттар туралы айтып кеттік. Торт жейтін адамдар көбінесе магнийдің жетіспеуіне байланысты жейді деп айтады. Ал магний адамның стреске ұшыраған кезде ең бірінші стреспен күресетін элементі болып табылады. Егер де адамда магний жетіспесе, көп стресс болса, біз оны торттар арқылы өзіміздің эмоционалдық состояниемізді толтыруға тырысамыз. Кинода қызда жылап отырып торт жеп отыратын. Иә, кинода. Иә, бұл жерде барлық мамандармен келісемін, 100% нутрициолог болсын, эндокринолог болсын, барлық мамандармен бірге, сонымен қатар психологиялық жағдайдан бұл жерде үлкен көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Бұл жерде бір нутрициолог, бір эндокринолог көмектесе алмайды. Сол кезде, мысалға, жаңа біз оның алдында ертерек сөйлесе алғанбыз, артық тамақ жеудің әртүрі болады жаңағы. Компульсивті артық тамақ жеу деген. Осы кездерде міндетті түрде психолог керек. Осы жерде айтып кетейінші, жаңа айтып жатырсыздар, торт жемеу, бұл дұрыс тамақтану деген торт жемеу керек деген сөз емес. Торт жеуге болады, бірақ күннің алғашқы бөлігінде клетчаткадан кейін, сол кезде қанда глюкоза деңгейі бірден жоғарылап кетпейді. Себебі адам жеген тамақтан ләззат алу керек, рахаттану керек. Егер ол адамға сіз тек қана дұрыс тамақтану деп алдына брокколи, шөптерді алып қойсаңыз, ол адам жеген тамақтан ләззат алмайды, рахаттанбайды. Нәтижесінде ол адамға стресс болады. Стрессті күнде жеуге болмайды, өзінің в меру дейді ғой, өзінің шекарасымен. Күннің таңертеңгі бөлігі деген күнде келеді ғой дегенім ғой енді. Күнде таңертең торт жеуге болмайды, айына бір рет жеңіз мысалы. Сіз неше рет жейсіз торты? Мен тортты көп жемеймін өзім. Соны бір-екі рет қана жеймін. Бір-екі рет қана. Себебі кортизолды қанда глюкозан жоғарылады. Жақсы, керек пайдалық тағамдармен. Хоть күнде жесеңіз де. Түгінде толып тұрғандар сен өзіңіз жоқ болып тұрсың. Жоқ, оны түгінге мен например барған кез ол қағаз ғана. Сінде жаңа минус 100% күшті-күшті кондитерлік жерлер бар, өте тамаша пісіретін торт. Олар маркетинг қой, ол әдемі қылдырып қой. Бірақ мен өзім пісіріп жеймін. Мен банан бар, например, жаңа айтып жатыр да, неше түрлі алма украшать етіп тұрып жеген кезде, ана жақтағылардан қарағанда менің тамағым тәттірек. Неге десең, ішінде, например, өзің білесің уже қосып отырған составын, не қосып отырған. Ондайды жеуге болады. Бәрін қолмен істеуге болады. Қазір YouTube-қа кірсең, дұрыс тағам жасау, қалай жасауға болады. Уақыт тапшы ғой көп адамдарда. 5-ақ минут, 10-ақ минут уақыттарыңызды алады. Адам деген тәттісіз өмір сүре алатын сияқты ғой негізі. Нансыз да, барлығыңыз да өмір сүре алады. Адамда ерік жігер болу керек қой ең бірінші, психология. Сол өзі не керек? Мысалға, айтыңызшы. Иә, айта кетейін, бұл жерде біз мамалар проектісінде балалар питаниесі туралы көп әңгіме жүргіземіз. Интуитивное питание негізі қазір ең оптимальный тамақтану процесс жүйесі болып саналады. Бірақ бұл интуитивное питание балаға кішкентай кезінен бастап енгізілу керек. Бізде мынандай проблема бар. Мен өзімнің кішкентай кезінен есімде қалғаным жаманнан жартыласып қалады. Менің психологиямда тарелкада тамақ қалмау керек. Содан компульсивное переедание кетеді.
адам өз денесін түсінбейді. Мен қазір не қалап тұрым? Мен де қазір немесе эмоционалдық күйзеліс болып тұрма, немесе мен шынымен аш болып тұрмын ба? Эмоционалдық аштық деген болады. Көбінесе, мысалы, торттар, гамбургерлер, андай быстрый углеводы, ол адамның көңіл күйін тез көтеріп жіреді. Оның ішіндегі құрамын оқысаңыз, оның ішіндегі көп заттар адамның көңілін көтеретін заттар. Тамақтың барлығы да көңілін көтереді сақты адамның? Жоқ, просто глюкемиялық индексі жоғары. Көп энергия береді. Көп энергия, глюкоза бөледі, сондықтан да ол жаңа көңіл күй сыйлайды. Жоқ, тамақты жеу емес, жейіндік келе жатқан кезде көңілін көтеріліп кетеді ғой. А гречка жейіндеп жатқан кезде көңілін көтереді. Негізі асқорту жаңа, сіз айтып отырғандай, асқорту неден басталады? Ол сіздің көзіңізбен қараудан басталады. Міне, сіз қарадыңыз ба? Бір-біріңізді тапқан. Сілекейіңіз шыға бастайды. Көңіл көтеріле бастайды. Сілекейіңіз бөлінеді, содан сіздің асқорту жүйеңіз іске қосылады. Міне, осы кезде не үшін жаңағы ұялы телефонға қарамай, бір-бірімізбен қатты сөйлесіп емес, мысалға тағамға, міне, тарелкеңізге бір 10 секунд, бір 5 секунд қарай тұрсаңыз, мына сілекейіңіз бөлініп, сіз асықпай осыдан жақсы тез қорытылып кетеді. Яғни ол тамақ жеу осыдан басталу керек. Асығып тез. Психология, жаңағы нутрициолог, эндокринолог, диетолог бәрі сол жерде үйлесу керек дейсіз ғой, иә? Сол неңіздің ішінде, тәрелкеңіздің ішінде барлығы үйлесу керек дейсіз ғой. Негізі білімше алмастың өзі де өзі бір жақсы нәтижеге қол жеткізген. Соны көрсек. Сіз тәттіні көп жедіңіз бе? Жалпы қалай тамақтандыңыз? Мына жерде қанша салмақ сізде? Мынау жыл жарым бұрын ғой иә, осы кезден бастадым мен. Осы 142 болып тұрмын осы жерде. Мәскеуге бардық кімде мына балалармен бірге, содан кейін келіп бастадым. Бір себеп болды ма осы? Қалай жалпы? Қалай себеп болды? 142 болған адамға енді қандай себеп керек? Одан артық 142 болып бұндай жағдайға сіз өзіңіз қалай өзіңізді жеткіздіңіз? Күшті жеңіл сезіндім. Доп сияқты көп жедіңіз ба? Жеңіл сезіндім, секіріп жүретінмін десең. Денсаулығыңызда бір проблема болған шығар? Жоқ, проблема ешқандай. Бәрі күшті болды. Әзірге құдайға шүкір проблема жоқ. Бірақ адам енді өзі ұнамайды ғой өзіне. Қалай арықтадыңыз? Құпия, мен білсейін ба деген сияқты айтып па? Негізі Әсел ханым былай айтады ғой, осы салмағы үлкен кісілер тез арықтайды. Ал салмағы аз адамдар, олар керісінше салмақты дұрыс тастай алмайды. Ең бірінші не себепті толық адамдар тез арықтайды? Себебі оларда кететіні бірінші артық су, ісіну деп айтады. Олар адамдарда бірінші ісіну кетеді, содан кейін барып өзінің жаңағы артық майлары кете бастайды. Сол кезден, ал мысалға қарапайым адам, мысалға енді сәл толықтау болса, ол адамда да болады ісіну. Бірақ ода ол кеткеннен кейін өзінің салмағы кетеді. Ісіну деген ол салмақ бола ма, жоқ әлде объем бола ма? Ол салмақ қосады, бірақ негізі көлеміңіз үлкен болады. Бірақ ол салмақ әрине қосады, себебі ол су артық. Сіз қалай арықтадыңыз? Менікі не ғой ана? Интервал ғой. Интервал? Иә. 16-8? Жоқ, 23-1. Жоқ, расында. Мен рас сізге айтып отырмын. Мен бір жыл бойы 23-1-мін. Қазіргі уақытта да. Иә. Бір рет. Бір рет. Бір сағат аумағында жейсіз. Иә, болды. Содан кейін су, кофе, тәтті мүлде жемейміз, ұн тағамдарын мүлде жемейміз, газ, минерал сулар газдан ғана. Болды, басқа ештеңе жоқ. Табиғи майлар, мен ешқашан өзі Маңғыстаудың баласымын, шөл жердің бізде көк деген мүлде болмаған, мен ешқашан көкөніс жемегенмін осы бір жыл жарымға дейін. Қазір өте көп жеймін. Көкөністік. Жеңілдік бар ғой енді сізде, да? А? Жеңілдік бар ғой енді. 30 кило жеңілдік бар, апа. Конечно. А енді 140 екенім, қазір 113-мін. 16-8 деген сияқты сатылар болды, бірақ менде өте тез өтті олар. Адамдар бір ай, екі ай созып алады екен. Мен бір 2-3 күннен секіріп, 18, 20, 24. Қазір тек қана түсте, ол ешқандай қиындығы жоқ негізі. Мысалы, ертең 6-ға қонаққа шақырып қойса, сіз әдеттешпей кешке ішесіз аласыз деген сияқты. Адам миында да
Өзіне қатты керек болса, істейсің болды. Нутрициолог көмектескен жоқ, психолог көмектескен жоқ. Сіздің жігеріңіз жақсы болған. Және де әр кезде арықтаудың алдында бәрібір дәрігерден тексерілістен өту керек. Иә, мен келісемін оның. Бірақ ең қызығы мынандай болып тұр ғой. Біреулер мысалға купальникке сию үшін деген сияқты, Дубайға бару үшін деген сияқты арықтайтын темалар бар ғой. Менде ондай ешқандай ештеңе болмады. Менде ештеңе болған жоқ, жаңағы доп құсап жеп жеңіл сезіндім өзімді. Содан кейін мен ойладым, енді уже болай адам сияқты адам қалпынан кетіп қалдық, кішкене тартылу керек деп ойладық. Соны бастаймыз, белгілі бір қалыпқа келе бастаған кезде өзі Алла тағала қызыққа ұсыныс түседі мына жақтан. Мен ана 142 көп тұрған кезде эфирге шығып, мысалы ұялушы едім. Қазір енді. Сіздің жігеріңіз жақсы болған. Саналы түрде қарадыңыз, ә? Саналы, иә. Саналы. Адамға не керек, ол соны істейді. Мен ойымша солай. Көп адамдар саналы түрде қарамайды ғой. Қоя бер, ешнәрсе істемейді, қоя бер, кеш ұйықтаймыз деп, ауру пайда болғанда ғана уже асқыну кезінде ойлана бастайды адам. Бірақ менде ұйқы дұрыс емес. Біз енді жаңа айтқаным сол, мысалы 3-те жатамыз, 4-те жатамыз, күнде емес. Бірақ ол жаңағы Чемпиондар Лигасы келген кезде міндетті түрде ол кешігеді уақыт. Кеш ұйықтау да семіздікке алып келеді. Бірақ ол диетаға ұстау үшін диетаны адам дәрігердің кеңесін алу керек. Ол дайындалу керек. Организмде дефицитное состояние болса, ол бірден углеводтарды шектеп тастай алмайды. Себебі углеводтар біз үшін керек, бүйректі безу үшін қажет олар. Егер сіз организм дефицитное состояние сразу кето диета ұстаса, жатады уже, ешнәрсеге шамасы келмейді. Организмде керісінше асқынулар пайда болады. Менде сол Берік ұстаздың диетасына кіргеннен кейін менде өте қатты өзгеріс болды. Менде психологиялық, физикалық, менде мүлде қатты. Мен көбіне мимен жазып жазамыз ғой, миым жұмыс істейді. Менде өте қатты өнімділік. Мен мүлде шаршамайтын, қазірде мүлде шаршамаймын. Мен мысалы түнде 2-де ұйықтадым, таңғы 5-те өзім оянып кеттім. Өзім оянып кетемін күнде. Қызымды мектепке апарамын. Енді 10-де ұйықтасам да сол 5-те оянамын, 1-де ұйықтасам да, 3-те ұйықтасам да сондай. Значит, денсаулығыңыз жақсы сіздікі. Жалпы біз оның өнімдерін таңдаған кезде, макарон, түрлі-түрлі қоспалары бар, макарондар жеткілікті ғой. Жалпы соларды қалай таңдау керек? Жоғары сұрыпты, қатты, өзінің құрамына қараймыз ба, қалай? Жалпы оның екі үлгісі берілген, иә. Бұл жерде таңдаған кезде ең алдымен біз қаптамасына назар аударуымыз керек. Қаптамасы желательно осындай қағаз қаптамада болу керек, себебі жаңағы полиэтилен немесе басқа ыдыста болған кезде ол жаңағы патогенді микрофлора, оның микрофлорасы бар ғой, соның дамуына әсер етеді. Сондықтан да ең бірінші ол қағаз қаптамада болу керек. Және де ашып қараған кезде оның ішінде ешқандай жаңағы целлофан, полиэтилен болмау керек, тек қана қағаз қаптамада болу керек. Бидай оны таңдағанда ISO немесе Қазақстан Республикасының стандарты болу керек. Негізінде Қазақстан Республикасы стандарты емес, ISO, яғни международный мемлекетаралық стандарт болған дұрысырақ. Сонымен қатар бұл жерде оны таңдаған кезде біз негізі органолептикалық қасиеттер арқылы таңдаймыз. Ол ақ түсті болу керек, иісі, дәмі жағымды болу керек, ешқандай бөгде иістері болмау керек. Бірақ біз ашып қарай алмаймыз ғой дүкенде. Біз мысалы үшін көбінесе қазақ отбасыларында біз онды 20-25 килограмм солай аламыз. Бірақ та егер де сіз осы онды алғыңыз келсе, осындай кішкентай қаптамадағын алып, бірінші көресіз үйде, содан кейін егер де сізге ол органолептикалық қасиеті барлығы жағынан жақсы жағымды болса, иә, ол онда ары қарай тұтынасыз. Жалпы оның ылғалдылығы дұрыс болу керек, себебі ылғалдылық дұрыс болмаса тағы да микробтық баланс бұзылады, сонымен қатар ол бұзылуға ұшырайды. Және де оны тағы да зерттеген кезде бұны үй жағдайларында қалай жасаймыз? Онға известь қосу мүмкін, мел немесе известь қосу мүмкін. Сондықтан да бұған шамалы уксус қосып, егер де ол көпіршіктенетін болса, көпіршіктенетін болса, онда бұның құрамында уксус бар деген сөз. Кез келген мөлшерде жеткілікті түрде ылғалдануы керек. Осыны қосқан кезде, егер де ол көпіршіктер тудыратын болса. Көпіршіктеніп, жаңағы көпіршіктер тудыратын болса, онда бұның құрамына ағарту үшін
Онда ештеңе жоқ сөйкеді. Онда ештеңе жоқ, иә. Ағарту үшін жағы мел қосылған деген бор қосылған болуы мүмкін, иә. Ал бұл жерде ешқандай қоспасыз, яғни бұл оның түрін біз қолдана аламыз. Иә. Сонымен қатар макарон өнімдерін таңдаймыз. Сонымен қатар және ұн отандық өнім болу керек, Қазақстанда шығарылған болу керек, иә. Жоқ, міндетті түрде емес. Міндетті түрде. Жағы, міндетті түрде, бірақ та бұл біздің отандық өнім болғанымен қатар, оның жағы жоғарыда айтып өткенде мемлекеттік стандарт үтпен қатар, жағы ГОСТ, мемлекет аралық стандарт, немесе өте керемет жағдайда оның жағы халықаралық ISO стандарттауы болу керек. Иә. Біз өзіміздің мемлекетімізден шығатын ең жақсы ұндалуымыз керек, иә. Жақсы, макарондар туралы. Макарондар туралы айта кетсем, ең бірінші бұл макарондар бізде көбінесе гликемиялық индексі жағы глюкозаны ұлғайтатын организмге түскенде өнімдердің бірі болып табылады. Біз макарон өнімдерін таңдағанға неге аударамыз? Ең бірінші макарон тобына. Бізде макарондардың екі тобы бар, А тобы және Б тобы. Біз негізінде қатты бидай... Қатты бидай сұрыпы, немесе жұмсақ бидай сұрыпы деген екі түрі бар. Біз тұтынған кезде группа А, А тобы қатты бидай сұрыпын таңдауымыз керек. Себебі бұл ағза, бұның құрамында өте көп мөлшерде клетчатка болады, сонымен қатар жаңағы дәрумендер болады, және де крахмалдың мөлшері аз. Қазір мұнда А деп тұрмын ба? А тобы. А тобы. Және де... Бағаларын айырма болатын шығар онда ол? Иә. Қатты сұрыптан жасалған шамалы қымбатырақ болады, бірақ қатты қымбат емес. Біздің елімізде макарон қол жетімді. Белокқа назар аударуымыз керек. Белоктың шамасы 12-ден 15 граммға дейін болса, онда бұл макарон жаңағы... Жақсы деген сөз. Жақсы, сіңімділігі жоғары. Мысалы, бұл жерде белок 10. Көрдіңіз бе? Бұл тобының макарон, сондықтан да белок 10. Төмендеу, иә? Иә, төмендеу. Ал бұл жерде белоктың мөлшері 12 грамм. Тамаша. Сондықтан да, мысалы, А тобының макаронында белок көп. Және де оның біздің организмімізге пайдасы жоғары. Айнұр ханым, дәл қазір біз қандай салат түрін жасаймыз? Және де құрамына тоқталып өтсеңіз, мынау руккаланың өзі клетчатка, иә? Иә, қазір енді біз жалпы адамның организміне тез сіңетін, әрі пайдалы, сондай жеңіл бір жасалу жолы да жеңіл, сондай салатты жасап көрсетейін. Бүгінгі жасалатын салатымыз енді қызылша мен салат. Оның құрамында көріп тұрғандарыңызда мінекей қызылша, суда бұқтырылып пісірілген, және де міне руккала дейміз, шөп өсімдігі, апельсин, шерри помидорлары, қызанақтары дейміз, и және де осындай ірімшік, масырлы ірімшігі керек болады. Енді соусына, мысалы, папыда отырған адамдар болатын болса, кәдімгі зәйтүн майы менен лимонның сығындысын екеуін араластырып, соны соус ретінде қолдануға болады. Ал бүгін мен бұған өзгеше осындай соусты алып келдім. Қазір енді жасап көрсетейін. Иә, бастайық. Неден бастаймыз? Так, бірінші мына руккаланы алайық. Жалпы мына руккаланы таңдағанның өзінде де бұны алдын ала жуамыз, жуып, бір күн бұрын кептіріп, тоңазытқышта сақтап қоямыз. Жалпы руккаланы таңдағанда да мына жапырақтары негізі үлкендеуін таңдаған дұрыс, өйткені кішкентай жапырақтармен таңдағанда олардың дәмі қатты бір қышқылдау болып келеді да, жеуге бір дәмі бір сондай адамдарын көп ұната бермейді. Сол үшін жапырақтар үлкенін таңдаған дұрыс, содан кейін анық осындай қанық жасыл түсте осындай түсіне де қатты мән берген дұрыс болып келеді. Жақсы. Енді руккаланың түпкі сабағын барлығын кесіп алып тастаймыз. Өйткені осы қышқылдығының барлығы мына түбінде көп кездесек, жеуге өте бір ыңғайсыз болып келеді. Жеуге болмай ма? Болмайды, иә. Мынаған салып қояйық қазір. Негізі осындай салатты дайындауға қанша уақыт кетеді? Бұған көп емес, 5-10 минут уақыт жеткілікті. 5-10 минут. Мысалы, таңғы ас уақытында да жеңіл үйде осындай бар заттармен жасыл шөптерді бүйтіп араластырып, жей салуға, дайындауға өте қолайлы, ыңғайлы болады. Оның құрамында мысалы йод бар. Қаншама мысалы біздің организмге керекті макро, микро элементтер бар. Калий, кальций дегеннің барлығы осы жасыл шөптердің құрамында бар. Енді келесі бізде апельсинді алайық. Апельсинді де таңдағанда мынаның сыртында қара дақтардың болмағаны дұрыс болады. Енді бұл ситрусты өнім болғандықтан аллергиясы бар адамдар қолдануға болмайды бұл апельсинді. Сонымен қатар енді көп адамдар мынаның иіске, иісіне мән беріп
жаңа свежий екен деп алып жатады. Енді оған да көп көңіл бөлген ма, өйткені ситрус өнімдерінің барлығында өзіне тән иіс болады ғой. Сондықтан бұл қатты болу керек сырты, и және сыртында артық мынандай қара бір нүктелер болады көп. Байқасаңыздар, сондайларға алмау керек олар, яғни свежий емес деген сөз. Сондықтан осындай қатты, сырты таза апельсиндерді таңдап аламыз. Жаңағы енді айтып отырсыз ғой, аллергиясы бар адамдарға, цитрус ішуге болмайтын адамдарға, осы дәл осы салатты цитруссыз жасауға болады. Болады, болады, болады. Сыртын осылай түгелдей қабығынан тазартып аламыз. Тазарттамыз. Оның орнына не қосуға болады апельсиннің орнына? Апельсиннің орнына алма қосуға болады, груша қосуға болады. Егер аллергия, лимон енді тоже цитрусты өнім ғой, сондықтан цитрусты өнімдерге аллергиясы бар адамдарға қолдануға болмайды. Енді банан енді қатты тәттірек болып кетеді, сондықтан негізі апельсинді қоспай, қалған заттармен де қолдана беруге болады. Апельсинді қосқан қаншалықты дұрыс екен? Ол енді салаттың бір өзінің дәмінің ерекшелігі. Негізгі көп адамдар ойлайды, мынау өте тәтті ғой, қалай болады екен, қызылшамен қалай екеуі сәйкес келеді екен деп. Бірақ негізгі дәмінің келтіретін осы апельсин. Апельсин, осылай нелерге бөліп аламыз, бөліктерге. Бір апельсин бізге жеткілікті. Енді қараңызшы, мына жерде Әсел ханым рукаламен қызылшаны және де лимонды апельсинді қосқан өзі жалпы дұрыс па? Және дұрыс, аста... бұл бір-бірімен өте жақсы үйлеседі, бұл да мен сүйікті салатым, шынымды айтсам. Бұның орнына жаңағы, егер де апельсин болмайды десеңіз, алмұрт, сосын асқабақ. Духовкаға сейін, асқабақ жақсы. Асқабақ деген өмірге неге керек нәрсе? Асқабақ оның құрамында ол жаңағы оранжевый, яғни ликопен деген құрамында өте көп. Ол сіздің көзіңізге пайдасы көп. Мысалға сәбіз қандай пайдалы болса, асқабақ қасында дәл сондай пайдалы болып келеді. Қызылша мысалы, қанның қызыл түйіршігі аз адамдарға өте пайдалы болып келеді. Әсіресе жүкті әйелдер жесе осы қызылшамен. Қызылшаны пайдалы. Қанша жеу керек аптасына? Күнде жесе де бұл ешқандай зияны жоқ менің ойымша. Андай не қосатыны бар еді ғой, Айнұр апай, андай үстіне бір ана бидайдың дәмі бір нені қосады ғой, орехтерді қосатын түрі бар. Сосын бір ресторандарда ана бидайдың шикі ма, әйтеуір бір несін қосып, осыған істеген көрген. Негізі жай бәрін бірге араластырмаймыз, жеке-жеке бөліп саламыз. Неге араластырмаймыз? Негізі салаттардың барлығын біз турап-турап шараға салып араластырып жүреміз. Мысалы, біздің салата, мысалы, неге араластырмай жеке-жеке саламыз? Өйткені мысалы, бізде мына шөп өсімдіктері тез отырып қалады. Тез отырып қалады. Мына ауыр, мысалы, қызылшаңыз, апельсиніңіз ауыр зат қой. Барлығын араластырғанда мынау жеңіл шөптер тез отырып қалады да, біздің салаттарымыздың мысалы жаңағы бұзылады да. Мысалы, тарелкаға салғанда әдемі былай көрінбейді. Сонда көрінісі үшін, көрінісі үшін ең бастысы. Аха, мына жаңа қосып отырғаныңыз құрамын. Бұл енді жаңағы масерлі ірімшіктері, оның құрамында да кальций, калий деген өте... Қызылша айтып жатады ғой, қанға пайдалы, қанның қызыл түйіршігін жақсы көтереді. Демоглобинді көтереді, әсері болады деп жатады. Өте жақсы көтереді. Жүкті әйелдер қолданса, енді өте пайдалы. Негізі осы өсімдіктердің қосылатын түсіне байланысты ғой, мәселен қызыл болған үшін қанның құрамын көтеріп тұр ма? Мысалы ақ. Оның құрамында темір көп, мысалы. Темір көп дейсіз бе? Йод көп, мысалы. Қазір экраннан бір көріп жіберейікші. Таңғы уақытта, мысалы, осы масерлі ірімшіктерін таңғы уақытта тек қана помидормен жесеңіз де, мысалы, өте пайдалы. Бауыр, жұмыртқа. Помидорды қосайық. Шынымен көтеретін тағамдама гемоглобинді? Иә, көтереді. Дұрыс негізі көрсетілген. Ең бастысы бауыр, жақсы бауырды табасаңыз әрине. Жақсы бауырды табу. Енді бауыр... Бауыр ауыратын көздерін салатысы. Бауыр енді бұлай қарасаңыз токсиндерді көп жинайтын ең бірінші орган ғой. Сол себепті сіз егер де ет алатын болсаңыз, мен мысалға кез келген жерден ет ала бермеймін. Мен мысалға шаруашылықпен айналысатын,
жанага өздері өсіретін адамдардан алам мен. Сол жерлерден мен өзім таза бауыр. Таза бауырды алам. А андағы қарақұмық па? Анардың қасында тұрған. Иә. Гречка ғой. Ол да көтере ме сонда? Әсер етеді. Ол да көтереді, иә. Жалпы біз дәл қазір соус қостық, иә? Бұл қандай соус? Бұл негізінде кисло сладкий соус. Бұның құрамында жан бұрыш та бар, паприка, перец, қызанақ деген сияқты. Негізі жалпы ағзаға керекті. Иә, барлығы бар. Балда қосылған. Балда қосылған, барлығы араласқан. Енді бұны қолданбаймын дейтін адамдар болса, жаңа айтып өткендей, үй жағдайында зәйтүн майы мен лимонның сығындысын екеуін араластырып, ағарғанша жақсылап араластырып, осындай үстінен құйып қолдана беруге болады. Ол енді қыпыда отырған адамдарға өте керемет енді. Өте пайдалы. Аха. Ал, құрметті эндокринологтар, нутрициологтар, биотехнолог отыр арамызда. Мына салатқа бүгін жасалған Айнұр ханымның әдемі салатына қандай баға бересіздер? Қандай жемістер қосылды? Құрамы, таңғы асқа жеуге бола ма? Түскі асқа, кешкі асқа? Менің айтуым бойынша, бұл салатты ертеңгісінде жеуге болады, кешкісінде жеуге болады. Түсте жеуге болмай ма? Нет, әрине түсте де жеуге болады. Негізі сіздерде әр тағамның қасында міндетті түрде салаттар жүру керек. Жаңа өзіңіз сіз білдіңіз, өз тәжірибеңіз бойынша білесіз. Бірінші тамақ жемес бұрын салат жейсіз, иә? Бұл жерде клетчатканыз да бар, да? Және де мына ішінде черри бар, иә, қызыл түсті, иә, бұл иә, бұл мысалға ең бірінші орында ер адамдарға пайдалы. Ал мына қызыл, иә, черри қызыл түсті, иә, бұның сыртында ликопин бар, иә, ол ликопин ер адамдардың денсаулығына өте жақсы әсер етеді. Және де көп уақыт бойы мысалға бала көтере алмай жүрген адамдар, олар бұл дәрігерге бару керек, ол міндетті түрде. Мен сізге айтып жатқаным, тағаммен қалай сіз өзіңізге көмектесе аласыз. Ал мына жаңағы руккола, иә, бұл сіздің өтіңіздің жақсы шығуына әсер етеді. Себебі бұл жаңағы өзіндік жаңағы сәл қышқыл емес, горький, иә, соның әсерінен сізде өтіңіз жақсы бөлінеді, иә. Ал және де ақуыздар бар. Енді жаңағыдай үстіне майлар ретінде неше түрлі жаңғақтарды қосаңыз, тіпті керемет болады. Иә, ана соусты өзгертуге болады деп, маған бір ғана секер қосылған ұнамай қалды маған соусқа. Енді бұл дастарханға келетін адам әртүрлі, иә, қонақ шақырып атқан соң көп адамдар түсінбейді. Жоқ, қонақ шақырады емес, үйде жиын отырып. Мен өзім үйде жаңағы аспазшы айтып кеткенде, өзіме зәйтүн майын, лимонын қосам болды. Арасында жаңағы имбирді араластырып, иә, блендерден өткізіп солай жасаймын. Негізі бұл керемет салат, әр адам өзінің. Мен ойлап отырғаным, жаңағы интервалный тамақтану бар емес па? Сол кездегі жаңағы ұстазымыз айтады ғой, Берік деген кісі, секерді мүлде жемей қалсаң ғана ол секер жемегенің. Ал мысалға 1 грамм ғана секер жеп қойсаң, ол сен кәдімгідей секер жеп жүргеніңмен тең дейді. 1 грамм секер мен 100 грамм секердің арасында айырма жоқ. Негізінде біз білуіміз керек, біз, иә, жаңағы айтамыз шекерден бас тартамыз деп, иә, бірақ негізі кейбір тағамдардың ортасында өзінің ішінде кіреді. Мысалы қызылшаның ішінде еш жерден сіз мүлдем қашып кете алмайсыз. Бірақ енді ол табиғи ғой. Енді табиғи, иә, табиғи. Ал егер де былай қоспаларда болса, әрине оны жаңағыдай ауыстырғаныңыз дұрыс болады. Марафондарды ұйымдастырып отырған адамдардың көбісі әр адамның денсаулығын біле бермейді. Ақша, иә, ол жерде тек қана. Енді әр адамға топырақ шашпаймын. Мүмкін кейбір адамдар өздері зерттеп алып, егер де 5-6 адам болса, оны зерттеу оңай, иә. Яғни дәрігерлердің мысалға нутрициолог болса, психолог болса, бір топ болып солай марафон ашатын болса, ол дұрыс дейсіз ғой, иә. Ал жеке адам келіп, мен марафон 10 адам келіп, мысалға мына жерде барлығы дене шынықтыру жасап, терлеп, ол кейбір адамдарда жүрек аурулары болады, иә, ол кезде болмайды мысалға. Сосын сіз мысалға салмақ тастағанда да өзінің ережесі болады. Кейбір адамдар салмақ тастаған кезде бетіне безеулер шығып кетеді. Не себепті? Себебі олардың детокс несі дұрысталмаған фазалары. Соның барлығын біліп солай жасау керек, жақсы мамандардың қолында. Әсел, сіздің өзіңіздің тарихыңызда болды ма? Сол бір өте көп салмақтан арылып?
жетістікке жеткен бір ерік жігерінің арқасында? Менде болды. 9 килограммға арықтаған болды. Бірақ мен оны айтпаймын, олар 3 аптада тастады деп. Себебі ол адамның тағы да өзімен қоса аурулары болды. Өзінің созылмалы аурулары болды. Ол жерде бізде басты мақсат. Мен ол адам маған келген кезде мен айттым, сіз ең бірінші мақсатыңызды мен сізге қазір арықтатам деп айтпаймын. Бірінші осы дәрігерден келген созылмалы ауруларыңызды жеңілдетудің салдарын жасау керек, түсіндіру керек адамға. Сол кезде ғана, мысалға, ол бір рет жаңағы өзінің артық килограмдарын тастап, содан кейін бір период ол адам артық тастамайды. Осы артық килограмдар тастағаннан кейін осы килограммда қалу көп адамдарға қиын, иә? Соны мысалға ұстай білу керек. Бастапқы мақсат ол. Мысалға, біздің осы қазақ халқының бойы ондай қатты ұзындығымен мақтан алмаймыз ғой. Бір метр 75 деген біздің қазақтың орта бойы деп алайық. Енді идеал болу үшін 75 келі салмақ болу керек. Енді одан асып кетеді біздің жігіттердің көпшілігі. Қыздарды айтпай қояйық. Бір 90 келі, мысалға 100 келі болсын, 75, 175-те 100 келі болсын. Енді осы жігіт дені сау, жұмысқа барып келеді, бірақ тамақтануында ақаулар көп, таңға ішпейді, түсте той болады, кешке той болады деген сияқты. Сонда кәдімгі осы астаналық орта есеппен сондай жігіт. Ол жігіт салмағынан арылғысы келіп, сізге келіп хабарласса, бір айда, мәселен, қанша келі салмақтан арылғаны, оның салға норма саналады. Иә, дұрыс деп саналады. Енді ол ең бастапқы қанша килограмнан келді? Сіз уже айтып өттіңіз, иә? 70. Қанша килограмм? 75-80 килограмнан келеді. Жоқ, 90. Салмағы 100 келі, бойы 75. Дені сау, ауырмайды, жас жігіт, жұмысқа барып келіп жүр. Бірақ тамақтану дұрыс емес, ұйқысы дұрыс емес. Нормада болса, бір айда ол адамға тастауға болатыны 3 килограммнан 4 килограмм. Одан артық тастауға болмайды. Одан артық тастаса, сіздің ағзаңыздағы электролиттердің көп кетуіне әсер етеді. Сонымен жаңағы жай су ішпей, кәдімгі толыққанды тамақ жеп, солай арықтауға болады. Одан сізден сұрағым келіп отқан. Нутрициолог пен психолог көбінесе бірге жұмыс істейді, өйткені артық салмаққа алатын адамдар көбінесе расстройство пищевого поведения деген диагноз қойылады. Қалай? Тамақ ішу әдетінің бұзылуы. Яғни былай қарап отырсаңыз, әр адамдар әр түрлі арықтайды. Кей адам тез арықтайды, кей адам арықтай алмайды, немесе арықтайды, бірақ одан кейін одан да көп салмақ жинап алады. Бұл жерде шынымен де жаңағы расстройство пищевого поведения деген диагноз қойылады. Нутрициологпен қатар психолог та жұмыс істейді. Ең басты себеп эмоционалдық интеллекттің жоқтығы немесе төмендігі. Яғни ол не? Әр адам күні бойы эмоция сезінеді, бірақ бізде менталитетте эмоциямызды сыртқа шығару тенденциясы жоқ. Еркектерге, мысалы, бізге кішкентай кезінен айта бастайды, еркектер жыламайды, еркектер ренжімейді, ұл балалар олай істемеу керек деген сияқты, осылай эмоцияларын басып тастаймыз. Қыздарға көп қатты сөйлеуге болмайды деп, қыздардың да мінезін былай басып тастаймыз. Сонда үлкен кісілер мына өсе келе, мысалы, әйелі күйеуіне ренжіп отыр дейік, бірақ мен саған ренжіп отырмын, өйткені осындай жағдай болған кезде өзімді жаман сезініп қалдым деген сияқты, былай тігінен кейін айталмайды. Иә, айталмайды. Сонымен қатар эмоциялар іште жиналып, сол эмоцияларды біз тамақпен жабамыз. Жай техника бар. Мен осы бір мезетте іште бір қобалжу немесе іште бір эмоция сезініп тұрсам, мен бұл эмоцияның қандай эмоция екенін түсіне білуім керек. Ашулы тұрмын ба, немесе ренжулі тұрмын ба, немесе мен өзімді кінәлі сезініп тұрмын ба, немесе мен ұялып тұрмын ба. Ал біз, мысалы, ұялғанымызды көрсеткіміз келмейді, сондықтан да бір қаша бастаймыз өзіміздің эмоциямыздан. Жаңағы артық салмақтың психосоматикалық себебі көбінесе ол self-harm деп аталады. Переедание. Self-harm. Переедание, self-harm, өзін-өзін наказание. Сама наказание деп аталады. Ол адамдар көбінесе іштей бір фоново өзінің кінәлі сезінеді.
Немесе балаларын алында, немесе ата-аналарын алында көп қарыз бен парыз сезініп тұрады. Осы үлкен эмоционалдық ауыртпашылықтан психосоматика пайда болады, денеміз артық салмақ жинай бастайды. Енді біз түйін сөз ретінде сіздерден қазір әңгіме сұраймыз. Осы кезде мен дұрыс тамақтану және артық салмақты зардап шегіп жүрген жандар болса, оларға да бір әдемі кеңес бергендеріңізді қалаймын. Егер адамда артық салмақ болса, артық салмақтың себебін анықтау керек. Себебі гипотиреоз кезінде адам аз тамақ жесе де, бірақ артық салмақ пайда болады. Сондықтан бірінші артық салмақтың себебін анықтауды ұсынамын. Екінші физикалық активтілік, көбірек қимылдау керек. Үшінші дұрыс тамақтануға өту керек деп айтамын. Маған Әсел, дұрыс тамақтануға түсетін нақты жолдардың біздің көрермендерімізге айтып берсең. Дұрыс тамақтану не үшін керек? Қалай бастау керек? Ол не деген сияқты, да? Ең бірінші ұйқыңыз дұрыс болу керек. Ең кемінде, я, 10-нан 12 арасында ұйықтасаңыз болады. Ұйқыңыз дұрыс болу керек. Содан кейін сіздің тоңазытқышыңыз дұрыс тамақтармен толы болу керек. Ол үшін сіз бір апта бұрын бір демалысыңызда уақыт бөліп, қолыңызға, қағазыңызға жазып, қандай тамақтар алатын, солмен барып толтырасыз. Егер тоңазытқышыңыз тамаққа, жақсы тамақтарға толық болса, бір апта бойы ешқандай да зиян тамақтар жемейсіз. Содан келесі, ол ең бірінші, ешқандай да дене шынықтырумен айналыспасаңыз, ең кемінде жаяу жүре бастауыңыз, және де су ішуіңіз. Ең бастапқы ережелер осы. Әсел, дұрыс тамақ, дұрыс емес тамақтан гөрі қымбат па? Бастапқы уақытта адамдарға қымбат болып көрінеді. Не себепті? Себебі жаңағы печеньелер, олар өте арзан. Неге арзан? Оны білеміз. Маған арзан, иә? Олар не себепті арзан? Ішінде маргарин, сондайлар қосылғаннан арзан болады. Бірінші, сіз бірінші түсініп алуыңыз керексіз. Жаңа бостан босқа бізге түсіндірмейді, құрамы не үшін жақсы. Біз енді бәріміз біліп алдық. Не себепті оның бағасы қымбаттау, иә? Осының барлығын түсінгеннен кейін уже білесіз, бұл ақшаңыз қазір мына дұрыс тамаққа кетіп атса, аптаның ортасында ешқандай да сіз жаңағы кола, фастфуд жемейтініңізді біліп, ақша құртпайсыз. Сіз өте күшті айттыңыз. Адам басында қымбат алып жатқан сияқты болады, иә? Иә. Сосын уақыт өте келе ол түсінеді. Иә, оған қалыпты жағдайға айналады. Бұл жерде тағы да психология. Бұл жерде ақша деген таза психологиямен байланысты нәрсе ғой. Сен оған көп төлеп отқан сияқтысың, бірақ сол кезде ойлану керек та. Ертең ана фастфудты, KFC-ді, басқа бірдеңелерді жей берсең, сен ана қиярға, қызанаққа жұмсамаған ақшаңды сен міндетті түрде дәріге жұмсайсың да. Соны түсіну керек. Жайна ханым, бізде енді түрлі ПП орталықтар бар, иә. Сол тамақты алғанымыз дұрыс па, әлде өзіміз үйде дайындағанымыз дұрыс па? Жалпы тамақтардың құрамына қалай? Жоғарыда айтып өткенде адам өз тамағына жауапкершілікпен қарау керек, не жеп жатыр, оның құрамы қандай деген сияқты. Сонымен қатар біздің кейіпкеріміз сияқты дұрыс тамақтан тағамын өзі дайындаған дұрыс та. Мысалы, здоровая тарелка деп айтады ғой, жаңағы айтып кеткендей кібіжу, белок, жир және де көмірсулар деп соған қарай дайындаған дұрыс деп ойлаймын. Және де менің беретін кеңесім, біз 90% өмірді көз рецепторларымен қабылдаймыз. Сондықтан да өзіңіз жегіңіз келмеген затты жай ғана көзіңіздің алдынан алып тастаңыз. Соның нәтижесі болады. Өзім соны қолданамын. Мотивациясын нақ анықтау керек деп ойлаймын. Мен не үшін арықтап жатырмын? Ел жұрт үшін ба? Купальник кию үшін ба? Немесе өзім үшін ба? Өзімнің денемді күту үшін ба? Өзімнің денсаулығымды күту үшін ба? Сол кезде жауапкершілік жоғары болады. Екіншіден, эмоционалдық интеллекті көтеретін әдебиеттер оқуды оқу керек деп ойлаймын. Өйткені психологиялық проблема ол эмоционалдық аштық. Тамаша. Нұргүл ханым. Енді бірінші очередь адамға денсаулық қой. Иә. Енді, например, мен жас емеспін, бірақ мен Аллаға шүкір, мен осындай жасқа келіп, өзім больницаға бармау, дұрыс, оның бәрін осы қабілетке келген, мен өзімді өзгерткеніме, өзіме молодец деп айтуға болады. Тамаш, бізде айтамыз осы. Да, неге десең, көбінесе
былай қарап отырған кезде ауырам дейді адамдар. Мен айттым, бірінші очередь не жеп отырған адам қарап үйрену керек. Оңай, оңай емес, бірақ оңай болса да өзің үшін. Енді қарап отырсақ, спортпен жағласып, су ішу, тамақ жеу. Енді қазір кезде өзіңді керемет жақсы сезіну, одан артық бақыт не керек. Тамаша, ләззат саламатқызы. Мен айтарым, я өте жақсы дұрыс, правильный дұрыс тамақтану деген, бірақ енді өзін көп нәрседен шектеуді мен дұрыс деп санамаймын. Керек затыңды же, жегің келген бес бармағыңды же, шайыңды жаңа тәттіңді же, бірақ міндетті түрде ағзаны тазалап, өзіне жаңа керекті бадыларын ішіп, уақытында тексерсең өтіп тұрған дұрыс деп ойлаймын. Алтынай ханым. Менің ойымша осы дұрыс тамақтануды біз тек өзімізді ғана емес, болашақ ұрпақтарымызға да үйретуіміз керек. Тамаша. Сол себепті өзіміздің кішкентай балаларымызды, жасөспірімдерді осы дұрыс тамақтануға шақырып, оларға өзіміз тамақтану арқылы үлгі болуымыз керек. Сол кезде біздің елімізде осы жасыз айтып отқандай жасыл шөп болсын, жеміс-жидек болсын, көкөністерді көп жеуге дағдыланады деп ойлаймын. Бабаларымыз өз ауруыңды табағыңның түбінен ізде деп бекер айтпаса керек. Еркектің қауқарын төмендететін бірден бір жайт дұрыс тамақтанбау. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары дұрыс тамақтанбаудың кесірінен қайтыс болғандардың тізімін түзді. Қорытынды қорқынышты. Қазақстан осы рейтингінің алғашқы ондығына енген. 51 мемлекеттің ішінде 9-шы орында тұр. Бұл ойландыратын һәм алаңдайтын мәселе. Бақыт бізден, қадам сізден болсын. Келесі көрсеміз.